Оған мен айтатын едім, негізі мына ауызды тыю керек екен. Басқа пәле ауыздан келеді, 10 күнә 9 тілден дейді. Енді мына артық салмаққа да осы ауыз арқылы не да? Ол ГАИ ұстап. Ой, ГАИ ұстап алмасын. Убери камеру деді. Убери камеру дей ма? Болды, айырыңдар. Бәрі сценарий бойынша кетіп жатыр ғой мынау. Жақсы, Ғадеке, аманшылықта, рахмет Шын үлкен. ГАИ тұр. Ол маған звондап жатыр дейді. Жақсы, бақытты бол. Жақсы, рахмет. Шынымен, Ұрысып жатыр ғой деймін, иә. Жолдың бойында тоқтап. Убери камеру деп қояды. Шешеді қазір. Убери камеру. Киімді ал. Жарайды, сәлем жолдайын. Көрсете қойшы, МАИ қызметкеріне. Кешірім. А? Айтыңыз. Міне жол Сәлеметсіз бе? Ассалаумағалейкум. Тікелей эфирдеміз. Менің есімім Ләйлә. Қолыңыз